Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен панкейк жасаймыз. Біреулер алады деп айтады екен. Ол үшін 2-3 түк жұмыртқа, 5 ас қасық құм шекер салдым. Қант дейсіздер ма, шекер дейсіздер ма, не дейсіздер? Сосын кішкене сода салдым. Сосын араластырдым, жақсылап араластырып, осылайынан қозғап өте тез дайын болады. Айранмен жасадым. Мен айран құйдым. Қалған барлық айранның бәрін құя салдым. Көп болса да, аз болса да ештеңке қылмайды. Содан кейін осылайынан 1-5 ас қасықтай етіп ұн салдым. Қою да, қатты сұйық та болып кетпеу керек, орта болу керек қамырымыз. Содан кейін қызып тұрған табада осылайынан пісіріп алдым. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып, еңбегімді бағалап жіберіңіздер. Алдын ала рахмет. Осылайынан пісіріп алыңыздар. Мен осылай вилкамен, шаншқымен де қойын, қазақша айтып, шаншқымен осылай аударамын. Үйлеріңізде не бар, сонымен өздеріңізге ыңғайлы етіп жасасаңыздар болады. Алда қандай видеолар күтесіздер, пікір қалдырып айтып отырыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.